Бұл Рамазан айы Наурыз сәуір айларына сәйкес келіп тұр. Ораза Наурыздың 23 күні басталады. 22 күні мешіттерде алғашқы тарауих намаз оқылады. Сондай ақ ғұламалар кеңесінің шешіміне сай бұл елдегі пітір садақа 535 теңге болып белгіленген. Ал ол нарықтағы 2 келі ұнның құнымен тең. Рамазан айының кестесіне сай қадір түні 17 сәуірден 18 сәуірге қараған түнге түсіп тұр. Ораза айт намазы 21 сәуір күні оқылады. Рамазан айында орталық мешіт жанынан үй тігіліп 30 күн бойы тегін ауызашар ұйымдастырылады. Рамазан айына байланысты біздің аулада үлкен шатыр тігіледі. Жаңағы ауызашар үй тігіліп, осы жерде жамағатқа арналған тегін 30 күндік ауызашар ұйымдастырылатын болады. Сонымен қатар барлық мешітте деп айтуға болады, мешіттің іргесінде жаңағы ауыз бекіткен жандарға арналған ауызашар дастарханын жаямыз. Рамазан мейірім айы, мүмкіндігінше біз осы Рамазан айында қайырымдылық шарасын көбірек өткізуге тырысамыз. Мына жаңағы тұрмыстық әлеуметтік төмен отбасыларға Рамазан қоржыны, сонымен қатар балаларымызға арналған Рамазан тәттілерін жылдағы дәстүрлі шарамызды биыл да жоғары деңгейде атқарамыз деп жоспарлап отырмыз.